Бүгін Фатиха сүресінің 2-ші аяты. Мына жерде уасыл хамза көріп тұрсыздар, иә? Бұл жерде ләм келсе, онда қойылып оқылады. Әл-хамду лиллахи. Яғни лә дегенде созылады. Лиллахи. Мына жерде кәсіра болған себепті мына жер болып оқылады. Роббил, яғни ләмге түсеміз, шәдда жоқ қой. Уасыл хамза түсіп қалады. Роббил дегенде созылады. Аламин. Мына жерде де бізде созылады, иә? Сосын мына жерде сукун пайда болады, себебі аят бітіп тұр. Алхамду лиллахи роббил аламин. Алхамду лиллахи роббил аламин.